Үндістанның Хайдарабад штатының 8 жастағы тұрғыны жекпе-жек және оригами өнермен айналысады. Осы хоббилер арқылы әлемге танылып рекорд орнатты. Ол 1 сағатта қағаздан 202 оригами фигураларын жасап, 20 минутта 353 керамикалық плиталарды жарып шықты. Бразилиялықтар рекордтар кітабына енбесе де, кайтсерфингтен әлем чемпионатын өткізді. Колумбиялық 17 жастағы Валентин Родригес бәрінен озат болып жеңіске жетті. Доминикана мен Испания өзара 2-3 орынды бөліп алды. Әйелдер қауымыда осал болған жоқ. Бразилиялық Микаэли Сол серфингтің биік шыңын бағындырып әлем чемпион атанды. Ал Парижде ауа райының қолайсыздығына байланысты серфингтен чемпионат ұйымдастырудың орайы келмес. Есесіне француз жұрты жаңа жылға дайындықты қыздырған. Әйгілі Елисей алаңы жүздеген жарық диодты шамдармен көмкеріліп түрленді. Триумфалды арканың алдында ине шаншар жер жоқ. Туристер мен жергілікті тұрғындар далаға шығып, ертегі әлемін тамашалап жатыр. Көрші ресейліктер де жаңа жылдың дайындығына кірісіп жатқандай, бұл елде Еуропадағы ең үлкен саналатын мұз айдыны ашылды. 20 000 шаршы метрлік алаңның ұзындығы 1,5 шақырымды құрайды. Толық бір айналым жасау үшін шамамен 15 минуттай уақытыңыз кетеді. Мұнда 1000-нан аса коньки сырғанаушылары еркін сыйып кетеді. Ал Мысырда мысықтар мен қолтырауындардың мумиялары табылды. Жер астынан қазып алынған жануарлардың жалпы саны 200-ден асып жығылады. Барлығы көрмеге қойылып, жұртшылық назарына ұсынылды. Бұл археологиялық жаңалық әлі біраз зерттеулерді қажет етеді, дейді мысырлықтар. Өйткені қай ғасырға жататыны әлі белгісіз.